Рамазан айы басталды. Мен бүгін республикалық бас мешітке келдім. Бұл жерде күніне 500 адамға ауызашар беріледі екен. Жақсы мынандай міне неде жағдайда ауызашар беріп отырмыз. Енді жамағатымызға, немізге деп 500 адам залға сият. Сол 500 адамға деп атап отырмыз. Ауызашар берудің тәртібі қандай? Ауызашар беретін кісі осында дастархан жаяды. Оны осындағы мешітіміздегі асханадағы жақсы білікті аспаздар дайындайды. Осы ауызашар кезінде күнделікті қонаққа шақыртады, бүгін біз мына үйде, бүгін ана үйде деген сияқты ауызашар. Сол қаншалықты дұрыс? Енді бұл жерде үйде ашын деген нәрсе жоқ. Мысалға, егер сізді туысыңыз шақырып ататын болса, сол кісі сауап үміт етіп жатыр сізден мысалға. Соның барып сауабымен бөлісіп қайтсаңыз болады. Өзіңіз де үйіңізде өзіңіздің неңізді ашсаңыз болады. Ал енді осы кезде де кейде ауызашарларға барып отырамыз өзіміз. Сонда ауыз бекітпеген кісілер де келіп отырады. Құдасымын, мынаусымын деген секілді. Жоқ, негізгі ауызашарға деп жайылған дастарханға ауыз бекіткен кісілер келгені дұрыс болады. Мейрамханаларда айтып жатады, бұл ауызашардың мәзірі деп. Ал мешітте қандай белгілі бір мәзір бар ма, талап қойылған? Әрине, оларға ол кісілерге қойылған мәзіріміз бар. 5500 теңгеге, мысалға, бір адамға 5500 теңгеге жаңағы бүткіл қойылады. Жалпы ауызашарды жылда бересіз бе, осындай дәстүр ме сізде қалыптасқан? Ауызашарды мен бергелі алтыным отбасымның атынан, өзімнің атынан бергелі өте көп жыл болды. Жаңа мешітіміз салынып, жаңа мешітіміздің сондай әдемі несін етіп, Құдай тағала бізге маған биыл міне бұйыртып, осында міне ауызашар беріп отырған жайым. Бұл біздің отбасымыздағы дәстүр. Мен мысалға ауызашар үлгермедім, сәресін берсем деген болып жатады. Ол қаншалықты дұрыс? Біз мешітте сәресі де беріледі. Республикалық бас мешітте осы мешітіміздің жаңағы жабылмайды бұл. 24 сағат бойында істеп тұрғандықтан осы мешіттің тазалықшылары бар, күзетшілері бар деген секілді. Және де сол жамағат болып келген таң намазына дейін осында түнімен болатын кісілер болады мысалға. Сол кісілерге де таң намазына дейін осынан келіп не ауыз бекітуге де мүмкіндік бар. Қасиетті Рамазан айы құтты болсын. Ұстаған оразаларыңыз, тілеген дұға тілектеріңіз, ізгі амалдарыңыздың бәрін Алла бізден қабыл етсін бүгін. Амандықта жүрейік, ел аман, жұрт тыныш болсын.